Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында шетелдің 18 кітабының аудармасы аяқталды. Қазір оларда редакторлық тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Бұл туралы ұлттық аударма бюросы халықаралық ғылыми конференция барысында мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, ағылшын, француз тілінен аударылған еңбектер әдеби және гуманитарлық бағытта. Жиында елімізбен қоса әлемнің әр түкпірінен келген тіл мамандары тағы қандай кітаптарды қазақ тіліне аударуға болатын жөнінде ой-пікірлермен бөлісіп, ұсыныстарын айтты. Биылғы жоспар толық жүзеге асса, келер жылдан бастап кітаптар оқу орындарына берілуі әбден мүмкін. Десе де аудармашы мамандар бұл жұмысқа зор жауапкершілікпен қарау керектігін айтады. Өте тығыз болды уақыт. Бір жарым ай ғана берілді. Сол айда біз күні-түні жұмыс істедік. Өйткені философиялық текст бізде болашақта оны студенттер оқиды, басқа да ұрпақ оқиды. Сондықтан оның ұяты бар артында, ол өте қарапайым етіп қарай салатын нәрсе емес, салмақты мәселе болғандықтан біз күні-түні қарап әлі де қарау үстіндеміз. 100 деген осымен шектелмей, тағы басқа одан да көп оқулықтар аударуы мүмкін. Жалпы бұл жобаның мақсаты ең заманауи, ең соңғы жаңалықтарды, білімді Қазақстанға жеткізу. Қазақша сөйлейтін, қазақ тілде оқу орындарына жүргізу.